саусақтарыңызды аянбай лайк басып тастаңыздар. Лентаға көбірек шығып, жаңағы тұруға жақсы. Енді осы жерде бір әңгіме шығады. Си Цзиньпиннің Қазақтың территория тұтастығын мен қорғаймын деуі, ол Тоқаевтың енді Си Цзиньпинге қатын болғандығының белгісі. Қысқасы Тоқаев өзінің жезөкше саясатының бір белгісін көрсетті, Путиннің әлсіреген тұсында енді өзінше аталмыш жаңағы көп векторлы саясатында енді ол қысқасы өзінің Си Цзиньпиннің құшағына атты. Себебі мына сумырайда ақша көп, байлық көп. Тоқаев жаңағы миллиардтардың түрі қандай болатынын енді білді. Шетелге жаңағы офшорлық есепшоттарға ақша тығуды дәмін енді татты. Жаңағы Назарбаевтың кландарынан, анау мынаудан жаңағы Болат Назарбаевтан, Қайрат Сатыбалдан, Тимурдан триллиондарды енді алып жатыр. Олармен қысқа саудаласын. Неге Құлыбаев сотталмайды? Неге Назарбаевтың кландары сотталмайды? Неге Болат Назарбаев түрмеге кірмейді? Неге Қайрат Сатыбалды сотталмайды? Неге Назарбаев команда сұртыр? Себебі Тоқаев ақша жасап жатыр. Ол бизнесмен қазір. Оған оларды соттау, әділет орнату, Қазақстанда бір жаңа жүйе орнату оған керек болып тұрған жоқ. Ол бизнес жасын. Енді өстіп жатқанда Си Цзиньпин айтты. Сен қайыршыланып анадан миллиард алып, мынадан миллиард. Маған айтсаң болды ғой, мен принтерден бастап та қолыңа тонналап ұстата саламын ғой. Принтер менің қолымда ғой деп. Сонымен енді Назарбаевтың қайыршылығынан кейін Қытайдың алдында алақан жайып ақша сұрайды. Тоқаев енді Қазақтың жерінде байлығын да тіпті Назарбаев сатып үлгермеген барлық байлықты сатып енді Тоқаев әлемдік миллиардер болған. Әлемдік миллиардер. Сізбен біздің ақылымыз жетпейтін, санасақ саусағымыз жетпейтін, шашымыз жетпейтін әлемдік миллиардер болуға мына сумырай енді кірісіп жатыр. Енді Қазақтың байлығы біз білетін және білмейтін, ашық және жасырын бүкіл байлығы енді оңды-солды сатылғанның көкесі алдыда болған. Ал Шидің ол сөзі Америкаға қаратып, не Еуропаға қаратып айтқан сөзі емес, ол Путинге қаратып айтқан сөзі. Себебі Ресей Қазақстан дүниемі жаңағы өзінше сен жаңағы неменің құрамында болғың келмеді біздің құрамда сендер Украина мәселесінде бізбенен ашық одақтас болмадыңдар ақ көк деп қазақтардан өздерінше бір мін тапқысы кеп өздерінің шавинистік импершілдық есер соқтық ауруларымен неше түрлі мәлімдеме таратып келгенін білесіздер енді содан Си Цзиньпин сол қысқасы Путинге Орта Азия менікі енді сен ары жүр деді ғой. Қысқасы Си Цзиньпин осыны айтып отыр. Міне әңгіме қайда. Дәл Си Цзиньпин осыны айтқан кезде Ресейдің қорғаныс министрі Шойгу есер соқтық ұстап жынды қанадан қашып шыққан жынды сияқты біз Америкаға атом соққысын береміз дегенді жариялады. Иә, Путиннен, Кремльден бұндай есер соқтық сөздер баяғыдан неше мәрте айтылған. Оған ешкім жаңа таңырқамайды да, бұл жынды қананың бұндай сұмдық сөздері Еуропа мен Америка бейне жаңағы жындылардың сөзі сияқты қабылдап үйреніп те қалған. Енді Шойгу сөйтіп айтып отыр. Бұл енді бірінші кезек емес. Тіпті Ресейдің ресми баспасөзі, егер Еуропа мен Америка жаңағы Украинды қолдау тоқтатпайтын болса, біз айтамыз, бүйтеміз деп енді өздерінің жеңілістерін Украинаға емес, Америкаға артып отыр. Ал олар ана құрттай Украинаның өзін жаулап алмай тұрып, енді айдаладағы Америкаға атомдық соққы береміз деп жатыр. Міне, әңгіме қайда жатыр? Әңгіме қайда жатыр? Қысқасы дүние бір астан-кестен болайын деп тұр ғой. Бұрқ-сарқ қайнап, дүние бір алай-дүлей болайын деп тұр ғой сөздің шыны қазақтар. Міне, әңгіме осы менің айтайын деген. Енді өстіп жатқанда Америка Тайван заңын қабылдап кеп жіберді. Яғни Америка Тайванды өздерінің кәдімгі стратегиялық дипломатиялық қорғауында болатындығын, оған ешқашан жаңағы басқа қандай да бір күштердің оған жаңағы тиіспейтіндігі туралы құжатты заң жүзінде қабылдап тастады. Енді ол бітті, Американың заңы ретінде ол қалды. Енді ары қарай не болады? Қытай бұған енді қазір енді боғын пышақтап Қытай енді қысқасы өлгелі жатыр. Бұл енді қысқасы мынау азғантай уақытта дүние жүзінде осындай сұрапыл өзгерістердің болғандығы мәлім тұрғыдан жақсы. Бізге орыс пен Қытайдың тасталқан болып құлағаны ауадай керек. Тарихтан, қаннан, қырғыннан, геноцидтан, қорлықтан, зұлымдықтан көз ашпаған бізге орыс пен Қытайдың тас талқан боп жеңілгені керек.
bizge kalay Europa men Amerika'ga jakındaymız, solay demokratiyaga jakındaymız. Bizde odan baska jol jok. Odan baska jol. Mine bugünkü leksiyamız osu. Endi men bugün tañerteng tağı da Amerika ünü mediasının suhbatın kabıldap, elginde bir saatka jol suhbat berdim. Кеше Тайваньның медиасын сұхбатын қабылдадым. Оның алдында тағы Америка үнде видео мен Zoom арқылы сұхбат бердім. Міне алдын күні тағы да Тайваньға бердім. Одан кейін міне Американың Азат Азия радиосына мынау Ледегі Ле Қазақ автономиялы облысындағы карантинді сылтауын қазақты, ұйғырды, қырғызды қынадай қырып жатқандығы туралы, өз үйіне өзін қамап аштан өлтіріп жатқаны туралы сұмдық ақпараттар, деректерді бердім. Қазақтың өзінде өлтіріп, малын да өлтіріп жатқан туралы деректерді бердім. Дәлелдерді, видеоларды жіберіп беріп отырмын. Міне осы Нью-Йоркқа келген азғантай уақыттың ішінде Американың медиасын, Тайваньның медиасын, тағы басқа халықаралық медиаларды міне бұрқ-сарқ қайнатып жатырмыз, дабыл қағып жатырмыз. Біздегі мақсат біз Қазақстанның қазағында, Қытайдың қазағында қорғап қалмақпыз. Себебі Қазақстанда қазаққа Қытай ауыз салғалы тұр. Ол Қазақстанда қазаққа ауыз салайын десе, Қытайдағы қазақ жолына кедергі болғалы тұр. Себебі ол алдымен Қытайдың қазағын жұтып алып, содан Қазақстанға ауызын ашайын деп тұр. Мынау Си Цзиньпиннің мына Евразия ORG сайтында жарияланған мына сөзі, біз Қазақстанның территория тұтастығын қорғаймыз дейтін сөзі, қысқасы енді Қазақстан Қытайдың ілігінде, Қытайдың шылауындағы ел болады дегенмен бірдей. Демек біз бәрібір Қытайға қарсы күреске енді тұтас Қазақстанды аттанысқа келтіру керек біз. Қазақстан өзінің тәуелсіздігін қорғау керек. Тәуелсіздікті қорғау үшін бүкіл қазақтың саяси сауатты болуы керек. Міне Қытай мың алып болса да қазақ оған қарсы тұратын қабілеті мүмкіндігі бар. Украина егер Зеленский егер қаш дегенде қашып беріле сал дегенде беріле салса, осы кезде Украина Ресейдің жаңа қан жоса қырғында болатын еді. Украина дейтін ұлт жойылатын еді, мемлекет жойылатын еді, тіпті де үлкен азап болатын еді. Міне соғысты нәтижесінде отанын қорғап қалды, керісінше Ресейді құртуға шақ қалып тұр. Қазаққа да сол керек, қазаққа да сол керек. Қорқу, үрейлену, бағыну, ойбай орыс бәле болар, тиіспе, орыстарға тиіспесек, жаңа орыс бізге тиіспейді, оттаған сөз. Сен орманда жүрсің, орыс пен Қытай орман заңымен өмір сүреді. Сен орманда жүрсің, ойбай көзіңді жұмып ал, қасқырға қарама, қасқырға қарама, қасқыр ренжіп қалады, алайып қойма, қасқырға қарсы сөйлеме, қасқыр сонда тиіспейді десе, бәрібір қасқыр сені есіңнен иіскеп біліп алады, сені жейді. Сен қорқсаң да, қасқыр екен деп өлең шығарсаң да, қасқырмен доспын деп жаңағы мың жерінен мадақ айтсаң да, бәрібір сені жейді ол. Орыс пен Қытай тарихтан бері бізді тек қынадай қырып қана келеді. Басқа ешқашан біздің ортамызда көршілік, достық, жақсы қарым-қатынас тарихтан бері болған жоқ.